Ablayı. Ne oldu bir şey? Bakayım. Kanday adamların gizliyiz, kanday adamların kampaşkı bulup kalasız. Ağır şapkar, takınsa solarına gidiyiz. Genel. Orta Ağustru degen derse, o. Оңай нәрсе емес, и жаңа ортаға үйрену деген нәрсе де оңай емес сіздер үшін. Сол үшін максимум өздеріңізге ұқсайтын, өздеріңіз сияқты ойлайтын, өздеріңіз сияқты мақсат қоя алатын адамдар тыңдайсыздар. Солармен бір орта болып. Я болмаса ол орта жаман болса, максимум сіздер оны дұрыстауға ұмтыласыздар ғой, өйткені 5 жыл бойы осы уақыттан жұмыстар ғой лицейде. Тәрбие мен білімді қатар ала білетін адам болып шықтыңыздар. Шыққаннан кейін барлығы білімі қалады да, бірақ сүйлетіп кетсе тәрбиесін жоғалтып алады да. И осы нәрсені ұстап қалу ең қиын нәрсе сіздер үшін. И осы кез сіздер үшін ең қиын нәрсені бастан өткізіп жатсыздар деп айта аламын, өйткені максимум ұстау осы нәрсені, максимум қолдан жібермеу, максимум жан жаққа лағып кетпеу өздеріңіздің қолдарыңыздағы нәрсе. Қандай адам боласыздар осы кезден бастап, уже сіздерге фундамент бар, сіздер уже жаңағы несін кірпішін салып жатсыздар деген сөз ғой. Осындай керемет балалармен жақсы мамай уже алыстырыпта тфлға кетті қазір екі жыл артта оқыдық та главный жақсы көретін мамандығына барды да болғысы келетін мамандығы тіпті грант үшін түскенім емес өйткені үй қинап жібереді да қалай болса да грантқа түсуім керек жұртқа не айтамыз деген әңгіме бар ғой қазір жұрт не дейді деген стереотип қой енді жаймен уақыт өте келе кетіп жатыр ғой ол нәрселер өйткені батыстың бізден озып кеткен нәрсесі сол жақта шығыс әлемінен батыс әлем шығыс әлем бөлінеді ғой қазір сол үшін олар бірінші орынға жаңағы не жағын қояды индивидуальный қай жағынан жоғары соны жұрттың әңгімесін вообще қыстырмайды ғой олар негізі қарасаң бізде жаймен жаймен келе жатыр сол жағынан ол жаман нәрсе деп айтамын ғой жақсы нәрсе сол үшін сөйтіп таңдап қойған адамдар болса мамандығын жаңа мысалды айттым ғой класстасым екі жыл бойы научматта оқыды сөйтіп қаламайтынын екі жыл өткен соң барып білді сөйтті да ақыры кардинально ауыстыр енді разница ақша төлейді ол жерде біраз ақша шығады бұл жерде негізі разница төлеймін десе өйткені оқымаған ненің сабақтың барлығын әр кредитке төлейсің 21 000 алты кредитке салып тұрса 26 000 шығады деген сияқты сондай нәрсенің барлығынан қорықпай ладно не істеп шықты платныйда оқып жатыр еще жақсы шығын иә главный қорықпау сосын өзің қалаған нәрсеңді білу да а то оған ауысып кетіп бұл да менікі емес деп одан ауысып тағы ондай нәрсе бірінші ауысатын кезде жақсылап ойлану керек та өйткені мен не жасағым келеді мен нені қалаймын менің ондай не нәрсеге керек болса жаңағы өзің қазір көп қой гэллоп тест дей ма өзің ондай есебін тауып беретін керек болса қиналатын адам болса сондай тапсырып болсын жаңағы өзің ыңғайын тауып сондай нәрселер да бірақ сөйлейік басында шынымен де ата аналарыңыз сөйлеуі мүмкін ол ақшаны қайдан тауып береді қайтадан оқисың ба сонда кеш бітіресің ба қатарластарыңнан кеш бітіресің ба ұят емес па деген нәрсе бірақ айтып өтіп қалатын нәрсе шынымен ол сіздің ешкімнің басыңыз шауып болмайды да ол жерде сол нәрсе главный сабыр етіп шыдап и айтып мен осындай нәрсе осындай результат көрсете аламын жаңағы үміттеріңізді ақтайын деген нәрсе сияқты жаңағы көндіріп енді ата ана по-любому баласы үшін кезекті нәрсе көнеді ғой сөйтіп главный қорықпай бірақ уже ол ауысқаннан кейін енді қайтадан қадалып аттау керек та шынында жауапкершілік деген нәрсе ол жерде уже рөл ойнайды жауапкершілікті ала білу өзіңе мысалы ол жерде өзіңізге ғана емес уже ауысқаннан кейін уәде бергеннен кейін тағы да не да жауапкершілік қой ол жерде үстіне қосыла береді сол осы бастан бір нәрсені өздеріңіздің мойындарыңызға алып үйренулеріңізге өткен уақыт өте келе ол жауапкершілік көбеймесе азаймайды сіздің мойныңызда үйленесіз бала шағаға жауапкершілік балаға жауапкершілік әке шешеге жауапкершілік иә
жаңағы төлейтін нелер келіп қалады, біреуге қарыз деген нәрсе уақыт келіп қалады да, үйден сұрауға ұялу деген нәрсе болады, үйдің берілген ақшасын жұмсап қойдым мен деген нәрсе болады да. Мысалы қазір стипендия мәселе жақсы солай, 36 мың ба, 21 мыңнан бастадық па, 21 мыңнан басталды. Сөйтіп сондай нәрсе болады, сосын айдың аяқ жағында сондай нәрсе болады да, үйден сұрауға ұялады адамдар, балдар. Мен де сондай болдым, үйден сұрауға ұялдым. Бұл жерде жасау керек нәрсе папа мамаға айтуға ұялмауларымыз керек ше, негізі жұмсап қойды. Ол жаңа айттым ғой, ата ана деген ешқандай не істемейді сізге, мүмкін ұрса сондай нәрсе болады, бірақ басыңыз шоға алмайды ғой ешкім. Лучше ана жақта қарызға кіргеннен мына жақта ұрсесіп ақша алған жақсы да. Енді ақша алған дегенде ескерту керек та барлық нәрсені. Сосын жаңағы көшеде тұрады, kuki.kz, тез қарыз ал, микрозайм жаңа айтқандай. Оларға негізі адам банкке жоламау керек, банктен бұрын анаға жоламау керек та. Өйткені банктің кассеті деген нәрсе, ананың кассеті бар, ананікі күн сайын қосылады сіз кешіксеңіз. Біз 4-ші курста практикада істедік, мен неде болдым, Қызылорда Нұр Отанда болдым, қарқасаң январь событие Нұр Отанға өтіп кетеміз. Сол кезде сол жақта практика өтіп отқан. А менің группаласым Алматы Акимовтан өтіп жатты да. Алматы Акимовқа біреу келіп тұр дейді. Қанша? 2000 теңге сондай аппаратта не алған ғой, қарыз алған ғой, соны қайтармаған вообще жүре берген. Анау 480 мыңға барған ғой. Қанша? Білмеймін қанша уақыт екенін. Короче ана күн сайын негізі 1.5 ба 2 ма процент қосылып тұрады анаға күніне. Сөйтіп Акиматқа келіп тұр дейді да, мен қарызым жоқ дедім деп. Иә, акимат жүрген шынысың ба, біз шешпейміз ғой ол нәрсені деп ше, өзің ғой алған қарызды. Біз шешетін нәрсеміз ол ИТО көшеде тұрған не терминал, мемлекет берген нәрсе емес деп ше, енді мемлекет берген кредит емес қой ол деген. Сөйтіп сондай нәрсе бар. Аз ақша мысалға керек болып қалады, срочносыге керек болып қалады, бірақ өліп бара жатсаңыздар ол нәрсеге жоламайды қойыңыздар. Көшеде тұратын нәрсе, сосын главный көп қой таныссыз, мысалы барлығыңыз таныссыз бір біріңізбен, или үлкен нелерге ағаларға шамалы айтсаңыздар болады да, қатты бір қиналып бара жатсаңыздар есте осындай осындай не бар ма, лучше таныстан алған жақсы чем неден алған. Сосын бар енді кейбір адамдар мысалы сізді қарыз бересіз қайтармай кетіп қалады, или миды ашып сұрай береді қарыз деген нәрсе, мысалы кейбір қатындарда бар да. Сондай адамдармен максимум бір жағынан алатын болсақ, өтірік айтқыңыз келмейді да, кішкентай лайфхак айтайын осында қарыз, өтірік айтқыңыз келмейді да. Енді сөйтіп біреу үйреткен бұл мәселені, мысалы каспида тұрады да сізде ақша, мысалы бір 10 мың теңгеңіз бар, ол сізден 1 000 теңге сұрады да, оның қасыңыздағы адам балдарасыз, каспиіңіз ақша қалмайды. Жоқ, иә, айтасыз каспиімда ақша жоқ дейсіз, сен бейатса скринжеңіз, бірақ сіз өтірік айтқан жоқсыз да, шын ғой ол деген, каспиімда ақша жоқ деп айтасыз, өтірік емес қой. Иә, болған соң анадан аулар боласыз дәл сол моментте, или жазған кезде, бірақ осы моментте менде ақша жоқ деп айтсаң. Главный өтірік айтпайсың бір жағынан, екінші жағынан просто ана адам если қайтармайтын адам болса, барып қайтармайды бірақ сұрай береді ше, қайтармайды біліп тұрасың ғой ол ақшаны, или басқа жаққа жұмсайды біліп тұрасың. Мысалға ол букмекерге тексеруі мүмкін ол ақшаны, или басқалар айтуы мүмкін танылып кетеді сондай ақшаны, лучше оған бермей ақ қой деп. Ал оған бірден жоқ деп айтуға ұяласың да, өйткені ол сенің танысың, бұзып алуы мүмкін да отношение. Главный солай айналып өткен дұрыс та, прямой емес, енді ол жолды былай айналып өткен дұрыс. Сосын өздеріңіз ақшадан қиналып отырсаңыздар, сұрайсыздар ғой осы үлкеннің, мысалы біз бармыз сіздермен, енді қатты үлкен болсақ та 2-3 жас үлкенбіз, құдайға шүкір нелер, ақшасы бар адамдар болады ғой енді, выдолить етіп қалсаңыз жоқ, шынымен де сұраудан ұялмаңыздар ол нәрседен. Жаңағы неден номерді алып жаңағы группадан кез келген уақытта не болса проблема болып жатса осы жерге айтайын, уәде беремін, проблема болса хабарласыңыздар бірден, өйткені бұл нәрседен біз де өттік та. Жаспыз ғой, бірақ осы ақша жетпей қалу, бір нәрсеге төлей алмай қалу деген нәрселер болып тұр да шынымен.
басын сандық болып басы бар. Құлшы қашаққа кіргенден, таныс адамдан құрметтеп, бірақ қайтарымай кетпейсіздер ол. Ақша негізі достың бағытын арасын тұзады да, бірақ ол нәрсе әркімі өзің жауап кершілік болу керек ол нәрсеге. Ұяты болу керек, жауап кершілік болу керек. Сол нәрсе болса, жақсы адам екен білсең, оған бересің да. Депозит емес енді. Алдағы инвестиция ма деген сияқты ше, мысалы қоясыз да, мысалы өзіңіздің ақшаңыз тозып қалды ма, мына проценттерге ақша тұрды, бірақ соған тиіспейсіз дейді. Өйткені осыласы дұрыс жұмсап, шеттен шықпай жұмсау деген нәрсені үйрену керек. Өйткені сіз осыласы шеттен шыға берсеңіз, алып бірден құрып тастай берсеңіз, аз ақшаны солай құрта алатын болсаңыз, сіз көп ақшаны да алған кезде дәл солай құрта бересіз дейді. Сосын ақшаның барлық нәрсенің берекесін кіргізу үшін айына 1000-2000 теңге болса да садақа беріп тұру керек та. Өйткені ол кәдімгідей шынымен табыстың берекесі кіргізетін нәрсе. Мысалы сізде аз кезде бере алмаған адам көп кезде де бере алмайды дейді. Жоғында бере алмаған адам барында бере алмайды дейді. Мысалы 1000 теңге тұрса 100 теңгесін бере алмасаңыз 10 миллион тапсаңыз да оның ішінде беруге қимайсыз да. Өйткені ол нәрсе сізді қалыптастырған сайынан басқа. Осы кезде басып шынымен де стипендия алсаңыз да мысалы 36 мың аласыздар ма 1000 теңгесін шынымен де. Мысалы бізде көп қарекет бар, асыра білмей ма бар, оның барлығы садақа ғой мысалы. Өйткені сіз бір адамның қуанышына бірдеңесіне себеп боласыз да, и бір жағынан сізге мемлекеттен қорғайды, и мына жағынан берекесі кіреді да алдағы нәрселерді сол көбеюі мүмкін ол нәрсе. Адамдарға ескертінде атай, сізге рахмет. Осы келіп бізге жеңген жұмыстарға уақыттарыңыз бөліп осында өзіңізді білтеген ақыл кеңестерді айтып жүргеніңізге. Осылай жиі ұйымдастырып ай сайын болады осындай қазір менторспа аясында бұл делдің сол бойынша жиналып тұрамыз. Осылай сізге көп көп рахмет осына уақыт бөлгеніңізге. Рахмет шекті келгендеріңе. Абилердің ұйымдастырған нәрсесін қалмаңдар алдағы уақытта. Актелдің жаңағы бірлігіне басқа түлектерге қарағанда басқа мектептердің басқа лицейлердің түлектеріне қарағанда байқайтын шығарсыздар, Актел деген кәдімгідей үлкен нәрсе, басқа лицейлерде жоқ, мұндай не жиналатын. Сол үшін барлық нәрсеге, ұйымдастырған нәрсеге барлығына активно қатысыңдар, футбол ма, жарыс па, осындай отырыстар ма, уақытылы келуге, келгеннен кейін айтылған нәрселерге іс жүзінде жүзеге асыруға тек қана тыңдап қоймай. Сол, рахмет бағына. Таптыңыз ба? Болды.